Ел жаңалығына ойыссақ, 42.500 теңгені алу үшін өтінішті қандай жағдайда жұмыс беруші түсіре алады? Бұны еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов түсіндіріп берді. Біріншіден, ол жалдамалы жұмыскер. Компанияда, мекемеде жұмыс істеп жүрген және сізді жұмыс берушіңіз ақысыз демалысқа жіберді. Төтенше жағдайда жағдайым жоқ депті, сізге ақша төлейтін жағдайым жоқ деп сізді жіберді. Ол жаңағы орта шағын бизнестің өкілдері болуы мүмкін. Карантин жарияланған қалаларда ірі кәсіпорындар, коммерциялық емес ұйымдар, мемлекеттік қызметтен басқалары. Бұл жерде сіздерге өтінішті жұмыс беруші береді. Және де сізге осы төтенше жағдайға дейін әлеуметтік төлемдер төлеп келген. Рас, сіз сол жерде жұмыс істесеңіз. Сондықтан бұл жерде сіз ештеңке төлемейсіз. Ал жеке тұлғалар, яғни жеке кәсіпкерлер өтінішті өздері бере алады. Ол мәселен адвокат, нотариус, сот орындаушысы, медиатор, репетитор немесе фрилансерлер. Жеке кәсіпкерлікті ашпай бірыңғай жиынтық төлемді төлеп жүрген азаматтар да өтініш бере алады. Айта кетейік, бүгінге дейін 3.703.000 адам 42.500 теңге мөлшерінде әлеуметтік төлем алуға өтініш берді. Өтінімдердің саны 4.900.000-ды құрап отыр. Оның ішінде 1.779.000 адамға әлеуметтік төлем тағайындалды және есепшоттарына 76 миллиард теңгеге жуық қаржы аударылған.